сәлеметсіздер ме оқырмандар қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар әңгіменің жалғасы Айсараның үйіндегі кездесуден кейін тағы екі күн сенделдім Қол қалған тірлігім өнбей иінімнен су кетіп қашып тіпті күйбелек болып кеттім көз алдымда анасының дауысынан жасыған бала құлағымда көкбет әйелдің чо тебе деген ашы дауысы жанымның жалғыз жапырағын қалайша ана әйелге дірілдетіп қоярмын неге ғана баяғыда есігін ашып қуалағанда ашуға басып кетіп қалдым екен тағы біраз шыдағанда айсара қабат болғанын айтса дүниеден бас кешсем да жансұлудан кетіп баланы таңдар едім ғой енді екі түгіл үш оттың өзім мен төрт тағдырдың ортасында қалғаным ай үйге ымырт үйіріле сүйретіліп басым салбырап келіп үн түн жоқ мен жансұлудың жанында атауымды шем. шындығында баламды ойлап тамағымнан аста өтпейді анама сырымды айтайын десем айсара әлі бітімге келген жоқ баласына тегін беріп қамқорлық қалуым керек пе әлде ана долы қатынмен қосылуым керек пе ұлым үшін соны ойлағанда жаным шошиды солай шыбын жанымды қоярға жер таппай жүріп ақылдаспаққа тағы сол екі досым қанағат пен дәуреннің басын қостым ақылдаспаққа ойбай ау неғып сүмірейіп жеткізесің мына жаңалықты сүйінші сұрамай деп дәурен әдеттегісіндей даурыға жөнелді құтты болсын құдай тілеуді берді деген осы деп қанағат пұшақтап сүйді екі жолдасым сонша қуанғанымен менің көз алдымнан айсара көлемдей беріп жөндеп шаттана да алмай жүрмін ізбасарымды тапқаныма болған оқиғаны түгелдей екеуіне айтып шыққан соң қанағат сен енді алдымен дің жасат сенімді боласың деп кеңес берді бұл келіншектің жасы қаншада деді дәурен алдымен өкшемізді басып келеді қырықтан асқан шығар деп күмілжи жауап бердіме алғандай. сен енді оған үйленгеніңмен бір баладан басқа тұқымыңды көбейте алмайды сондықтан балаға тегіңді бер әке боп қамқорлық жаса оның үстіне мінезі шайпау деп отырсың ол өлмей саған баланы берер ме жансұлу екеуің тағы үйде шошайып қалатын түрлерің бар ең негізгісі ең сен бала таптыратын еркексің сондықтан жас ел ал ол келе топырлатса біреуін жансұлудың құшағына салыңдар отырсын енесі екеуі алданыш етіп содан көкен айтқандай үш отбасын баға алмасаң неғып шалбар киіп жүрсің деп дәурен бар мәселені өзінше шешіп тастады Мұнау жақсы ақыл екен сәкей деп қанағатта қостады. жолдастарыммен ой бөлісіп алып ертесіне кешке айсарыға келдім есіктің қоңырауын ашпай қоя қорқа бастап едім құдай оңдап тұтам деген айсараға мен сәрсен деп даусымды қатты сенімді шығардым үйге кірмей жатып асау әйелді ықтырып алмақ ойым есік сарт етіп ашылды арғы жағында әлем жәлем боянып әсен киінген келіншек тұрды қалайсыңдар дедім оның екі кештің ортасындағы сән салтанатын жақтыра қоймаған сынай танытып салқын дауыспен сәлем сәрсен маған көмек керек кезде келе қалғаныңды қарашы осы сенің көріпкелің бар шығар деп үйіріп әкетіп барады асауым не көмек керек болып қалды кірсеңші алдымен деп киім ілгіштің есігін ашты аяқ киімімді шешер шешпестен бірден қонақ бөлмеге тарттым еркінсіп ойым олды көру теледидар даңғырлап сөйлеп тұр бөлмеде бала жоқ жанболат қайда дедім бірден жатын бөлмеде жаник саған өткендегі деде келді деп ішкі бөлменің есігін аштай сара, ар жақтан айналайыным көзі бақырайып шыға келді жан жүрегім елжіреп асау шешесіне де қарамай балаға жетіп барып құшағыма қысып басынан сүйдім бұл неғып қарсыласпай мені жылы қабылдады Дегенде дегендей әйелге де таңырқап қараймын Деде дегені жаныма жақпаса да сол сөзге бола мына жылы сәттің шырқын бұзғым келмей сәрсен мен корпоративкаға барайын деп едім Жәнетті қалай жалғыз қалдырам деп енді мына көрші сұлтанға айтқалы жатқан, жақсы болды сен келіп қалдың енді екеуің отыра тұрыңдар танысыңдар деді де жуынатын бөлмеге кіріп кетті сұлтан дегені өткендегі боз бала болар деп ойладым тіпті жақсы қайта мен оңаша қалып біраз жағдайды біліп алайын көп ұзамай хош иісі көш жерге жетіп сылаңдаған келіншек есіктен шықты анасы мына жат неге қалдырып кетті деп үндемей ме жоқ мұндайға еті үйренген бе жанболат үстел басына кітаптарын жайып салып өзімен өзі әуре мен диванға жайғасып алып қолыма жіңішке пультті алдым да қызыл түймесін басып теледидарды сөндірдім сабағыңды оқи ғой дедім ұлыма қазақша анасына ұқсап тілімді шайнап орысша сөйлеспейін деп ертең демалыс деп балам да тап таза қазақша жауап берді әй сен қазақша білесің бе дегенімді өзім байқамай қалдым иә қазақша оқимын ғой дейді онда неге шешеңмен орысша сөйлесесің ол қазақша мамбеттер сөйлейді деп сөйлемейді сен қазақшаны қайдан үйреніп жүрсің деп таңырқадым шынымен әжем мен, мен атамнан олар қайда айдарлы да айдарлы деген қайда. Ол атамның ауылы ғой дейді соны да білмейсің бе дегендей көзі дүңгіленіп, ойбай құлыным ай қазақша сайрағаныңнан айналдым сабағың қалай деп жанына жетіп барып құшағыма қыстым бәрі бес, сені ана шала қазақ шешең неге орысша оқытпаған деп таңданып сұрадым мен орысша білмеймін ғой ауылдан енді келдім деп ыржиды балам тілі таза қазақша өзі көкемнен алмаса, тақылдап тұрғаны да маған тартқан менің балам болмай кімнің баласы болады. маған дінік дегеннің керегі не жанболат осы сенің фамилияң қалай дедім аяғасынан әлі таңырқауым басылар емес дайыров дайыров шын ба деп қуанғаннан айқайлап жібергенімді білмей қалдым баланың жанында бала болғанымда ай шын деген баланың үлкен жанары айқайлап қуанған үлкен кісіге қадалып қалды айналайын мамаңнан саған менің тегімді берген деппін өмірімде бірінші рет айсараға жан тәніммен риза болып сен менің ұлымсың білесің бе деп баланы бас сал көтеріп алып шыр айналдырдым бетінен сүйіп сүйіп алып жерге түсірдім аға сен менің әкемсің бе деді енді ұлым таңырқап иә мен сенің әкеңмін дедім даусымды жуандатып шығарып кеудемді кере сен неге бұрын келмедің деп бала ақырын сұрады әкесін шоштып алмайын дегендей сыбырлап әлде өзі сол сөзге сенбей сыбырлап тұр ма ал ендеше енді қайттым. не деймін «Маман қашан келер екен ә деп баланы басқа сөзге айналдыра қойдым өзім сол сәт айсараны сағынып кеттім ол сезім мына тақылдаған ұлды туып әрі оған менің тегімді бергенінен болар қанша асау десе де ақылды тегім. деп біресе ризашылықпен ойлап біресе осы уақытқа дейін қайда жүр өзі неғып бітпейтін сауық деп ренжіп отырғанында есіктің қоңырауы сыңғырлап қоя берді атып тұрып есікке жүгірдім ашып қалып едім жігіттер қалайсыңдар деп шала маса ел кіріп келді ішімдік иісі кіре беріс бөлмені алып кетті бойымдағы бағанағы тәтті сағынышым мен ризашылығым бірдемде ізім қайым жоғалды бұл өстіп еркін қыдырып ішіп жүрсе мына баланың күніне болады. деп ойлап ашу қысып осы уақытқа дейін қайда жүрсің деп қатты айтып жібердім не кричи тым не не муж деді теңселіп тұрған келіншек өмірімде әйелдің мұнша ішіп шайқатылып тұрғанын көрмеген едім әрі менің баламды тәрбиелеп отырған анасының мынандай қылығынан шошыған менің жұдырығым жұмылып барып ашылып өзімді сабырға шақырдым ұлымды әрең тапқанда анасын сабап тастасам жалғызымның жүрегіне жазылмас жара салмаймын ба онсыз да менің балам өзім үшін тудым деп тепсініп отырған әйелді де бірден үркітіп алғым келмеді осы уақытқа дейін ешкім бетіне келмей байталдай, шаң тимесе жан тимей жүрген адуынды әйелге қол тигізбек түгілі басынан асырып сөз айтып көр содан ұлымның анасы болғаны үшін ғана тексіз қатынан жеңіліп баламды көкірегіме бір қысып маңдайынан бір сүйіп есіктен шыға бердім соңғы жылдары әлденеге көңіл бітпей шыбын ызыңы естілмейтін үйде өз өзінен бұлданып жанын жегідей жеген бір мұңнан арыла алмай ақылап уһлеп жүретін апам менің мына жаңалығымды естісе қуаныштан талып түсетін шығар келіні де жұмыста әу дейтін пенде жоқ құрқылап отырғанда кейде ойдан қырдан естіген өтірік шыны аралас қай қайдағының басын шалып қысыр әңгіме айтып беріп алдандырамын ол қамзолының күміс таналарын ақтып тастап орамалының алқымына байланған жерін шешіп қойып қызыл күрең шайды сораптай ішіп өткен кеткенді еске алып жасап қала. назар аударып әңгіме айтпаған күні бір уыс болып шөгіп көк диванның бұрышында отырады мен қашып келген күні қабағыма қарап қабырғасы қайысатындай ал мына жаңалығымды аналы балалы екеуміз оңаша қалғанда өте сақтықпен жеткізбесем шынымен апам есінен танып қалар жансұлудың да барақалар құшағын жаяр туыс туғандары алыста баяғы жас кез емес құрбыларына сырласып қайтпаққа жүгіріп кететін жұмыстан келген соң үйден шықпайды оған әзірге бұл жан сырымды ақтаруға болмайды үйреншікті күндер қалыптас қалған жөнімен жылжып жатыр сәрсенбінің сәтіне дедім де жұмыстан күндегіден екі үш сағат бұрын оралдым кілтімді сылдырлатып ашып кіріп келе жатыр едім апам намаздыгер оқуға дәрет алып жүр екен сәрсенжан бүгін ерте қайтқанбысың ғұлыным деді аяғындағы шәркеге дауысымен бірге тырпылдап иә апа дедім де асығыс төрге оздым қонақ бөлмеде ешкім жоқ ас үйге бас сұқтым ешкім жоқ қол шаятын жерге барып беті қолымды суық сумен шайып жібердім де апамның жатын бөлмесіне келдім Намаздыгерін герін аяқтаған анам төр алдында батсайы көйлегі маңайында төгіліп ақ жаулығы көк қамзолының иығын жауып тәспісін тартып отыр екен апа келініңіз әлі келмеген бе деп еркелеп жандағы дәу құс жастықты құшақтап жантая кеттім анам жұмсақ қолымен басымнан сипады бүгін шаруаң аз болды ма деді бар болса да тоқтатып қойып үйге келдім не болды бір жерің ауырып тұр ма деп басымды бұрынғысынан жайлап сипат шіркін ананың алақаны басымнан өткен табы жан дүниемді жылтып бойымды балбыратып қара табаныма жетті әңгімем басталмай жатып маужырап ұйықтап барамын көз шырымын алып алсам ба екен жоқ болмайды мен өстіп рахаттанып жатқанда сұлу да жұмысынан ерте келіп қалса шешеме ширек қасырдан бергі арманның орындалғаны жайындағы жаңалығымды дұрыстап жеткізе алмаймын ғой кәрі жүрек көп қуана бермейді ал мына құдай тілеуін берген сәтті өте байқап бабымен айтуым керек соны ойлағанда ұйқым шайдай ашылып кетті де басымды көтеріп апа ау дедім баяғы бала күнгідей тәтті бір дауыспен үнімдегі үлкен махаббат анамның жанын дыр еткізді ме ау құлыншағым дегені менің де жүрегіме майдай жақты тура бала мысыққа ұқсап апамның иығына сүйкеніп апа құдай тілеуді береді деп отырушы едің ғой соңғы кездері соныңды айтпайтын болыпсың е шырағым ай құдай жомарт қой құлағына жетсе құр қалдырмайды бірақ менің жалғызымның жапырақ жайғанын көрсем деген тілеуім жетпей жатырма, ма ауылы алыстап кетті ғой сол тілеуімнің орындалуының деп терең күрсінді қыстың қысқа күннен терезенің жарығы азайған ба аяулы анашымның маңдайындағы әжімдері одан әрі тереңдеп жүзі қарауытып көріндіорамалының астынан ақ шаштары бұрқырайды Кеште болса бір берер деген үміт бар ма әлі адам өлгенше үміттен деп ауыр денесін көтеріңкіреп барып маған ерекше назар сала қарады иә апа үміт үзілмейді деп қойдым мен де ақсақалға ұқсап шындығында жаңалықты қалай бастарымды білмей сарсаңға түсіп отырмын Апамда да шіркін сұңғыла ғой не болды төсек жаңғыртып тіршілігімді қайта бастайын деп отырмысың деді менің ішіме кіріп шыққандай солай болса ше дедім байқай сөйлеп е мен саған осыдан он жыл бұрын айттым ғой оны тыңдаған ұл бар ма құдайға шүкір тұқымсыз емеспін қыздардан бірақ еркек баланың жөні бөлек қой әкең айтпақшы өз тұқымымыз құритын болды ғой қыздардың балаларын бағамыз ол жат жұрттікі деп тағы бір терең күрсінді апа сізге бір сыр айтайын тек ғана білейік әзірге деп бір сырғып жақындадым анам елең етіп орамалынан оң құлағын шығарып басын бұрды соңғы жылдары кәріліктен құлағы нашар естетім болып барады мені не айтады екен деп тағатсыздана қалды сол баяғыда сен қақсай берген соң бір келіншекпен жақындасқам мінезі асау екен деп бір жылдан соң тастап кетіп едім жақында соны көрдім деп біраз үндемей қойдым апам да бір сырбаз ғой үндемей тыңдап отыр ары қарай жалғастырдым сол бір еркек баланы мектепке тасып жүреген дегенім сол еді апам е деп елең ете түсті артына түсіп баланы көрейін деп едім деп созып қоям әдейі ол саған қарап жүре ме байға тиген шығар деп апам шорт кесті апа оның шайпау мінезімен кім алады? деп едім олай деме тесік моншақ жерде қалмас деген деп мат қойды апа үйіне бардым байға тимепті баласын бағып отыр екен е ол баланы кімнен туыпты деді апам көзі ежірейіп кетіпті апа сол бала бар ғой деп біраз апама қарап тұрдым и айтсаңшы созбақтамай деді жақтырмай сол бала көкемнен аумайды деп қойып қалып мен оған ат дедім апам денесін түзеп басын суыр құсатып қақшитып алып қойшы деді де маған қадалған қалпы үндемей қалды апа ақсамайлы саған осы жасқа келгенімде өтірік айтып не бопты деп қоям бір кезде байқұс шешем әпкел оны мен біздің тұқымды жазбай танимын деді апа оның тегі дайыр екен деп едім ол дайырып. деп басын қақшан еткізіп бір сәт тілден айырылып қалды сосын қос алақанын көкке жайып о жомарт аллам сенің бір рахымыңды салатыныңды білгем дәл қазір өліп кетсем арманым жоқ деп дауыс салып жылап жіберді не істерімді қалай жұбатарымды білмей есім шықты апам арғы бергіде өткен ата бабаларының аты жөндерін түгендеп әруақтарға алғысын жаудырып әлі жылап отыр сұлудың оралар уақыты болып қалды апамды сабырға шақырмасам ол келіп қалса не деймін апа қойыңыз енді қазір жансұлу келсе не дейміз дедім екі қолын қаусыра қысып жасырмаймыз айтамыз баламыз бар деп деді апам маған алая қарап осы уақытқа дейін мен әдейі айтпай келгендей апа әзір оған айтуға ерте баланы шешесі бізге ұстатпай. менікі деп отыр дегенім сол еді Ес. деп ұрысты сен әкесі емеспісің неге тек онікі болады апар мені тартып алам дегенге көшті басым бәлеге қалатын болды шошып кеттім анамды алдай бастадым апатай бірден бас салсақ үркітіп аламыз алдымен менікі екенін дәлелдеп барып аламыз деп сен ол келінді мына босағадан аттаптыр сонда бала біздігі болады деп бұйрық берді айсара келе қалатындай дұрыс айтасыз әзірге жансылуға айтпаңыз мен ертең барып олармен сөйлесіп келейін одан соң жансұлумен келісеміз деп аш бәледен қаш бәле десем жансұлудың балада не шаруасы бар өзі бала көтермеген соң қуып жібермегеніне рахмет айтсын осы күнгі дейін деп күшейді мақұл апа ешкімге айтпай бір екі күн шыдаңыз деп жалынып әрең тыныштандырып жатқанда жұмыстан келді сыр бермей кешкі асқа отырдық байқаймын апамның жүзі жайнап әжімдері жасылып, жанарына нұр пайда болыпты шіркін ұрпақ адам да тіпті жан жануар да ұрпақ үшін қандай қиындыққа шыдамайды қандай ерлікке бармайды ширек ғасыр түндерде ұйқысын бөліп алладан тілегенін бергенін естіген апам тамақтан соң орнынан тұрғанда белінің бүкірейгені де жазылып кеткендей болып қайқаң қағып құптан намазын Жазған құлда жазық жоқ деп балам үшін айсараның босағасына тағы келдім темір есіктен кіре алмай қанша тұрғаным аздай маған ісі түсіп тұрмаған соң айсара есікті ашқысы келмеді үлкейткіш тесіктен сығалады да менің жалпақ бетімді көріп ары кетіп қалды қоңырауды ұзақ бастым ашпады жарты сағат тұрдым баспалдақтың сүйенішіне асылып қоңырауды тағы бастым тіпті есікке келіп сығаламады да мен екенімді білді есіме көрші бозбала түсті оның қоңырауын басып едім тесіктен де қарамай есікті ашып жіберді мені көре о аға ассалаумағалейкүм деп қос қолын созып амандасты да қош келдіңіз төрлетіңіз деп қонақжайлық танытты рахмет сұлтан дедім жігіттің есімін өткенде айсар айтқан соны білетінімді байқатып мен мына көршілеріне келіп едім есікті ашпай жатыр маған бір жақсылық жасашы бауырым қоңырауын басып мені кіргізіп жіберші деп өтіндім жақсы аға деді де аяғына шәркейін іле салып маған ере жөнелді қазағы мінез деген осы неге сізге ашпаған есікті мен аштыруым керек болмайды тіпті мен сізді толық танымаймын ғой деген де жоқ бауырмалдығы сондай қолынан келсе көмектескісі келіп тұрады сұлтан деп есікті ашып қалған айсара жігіттің артында тұрған мені көріп тіксініп қалды бірақ есікті қайра жауып алған жоқ абырой болғанда тәте ренжімеңізші ағай подъезде тұрғалы көп болды бүгін түн суытып барады ғой деді де өзі пәтеріне қарай тартты мен қолымдағы үлкен сөмкемді сүйретіп ішке кірдім де қалайсыңдар деп жалпылай амандастым сәрсен сенен бұл үйден басқа жаққа көшіп кетпесем құтылмайтын шығармын деді айсара бұлданып дұрыс айтасың басқа жаққа көшесің деп тиіссе сырт киімдерімді шеше бастадым. Айсара менің енді шығып кетпесімді біліп ас бөлмеге тартты ұлым көрінбейді мойнымды созып қонақ бөлмеге қарап қоям кел шай қояйын ба деді асауым қайдан күн шыққанын бала қайда дедім дедім алдымен ана бөлмеде дэнди ойнап отыр мен барып сүйіп келейін дедім де ұлыма тарттым менің жарық дүнием жатым бөлмеде ойнап отыр екен есіктен енген мені көре аға келдіңіз бе деп қуанып орыннан атып тұрды келдім дедім де көтеріп алып құшағыма қысып төбесінен сүйдім иісі жүрегімді ертіп жанымды жадыратты саған мен конструктор әкелдім деп есік алдындағы үлкен сөмкені ашып әу қорапты алып бердім мәссаған деп қуанған балам қонақ бөлменің ортасына отыра қалып қорапты аша бастады айсараға алып келген жадор деген француз әтірмен Мерси деген конфет пен шампанды қолыма алып ас үйге келдім ол барын дастарханға салып шай әзірлеп жатты сыйлығымды көріп о сәрсен мырза сыйлық алуды үйреніпсің ғой деп күлді Ол тапқан анадан нені аяйын деп мен де өсіп жатырмын сәрсен ол ұл сенікі деп кім айтты деп қасарсады ғой мен айттым әйтпесе неге тегі дайыров сәрсен менің адамның аты дайыр деді нырс етіп жүрегім дір етіп басыма шапты мына қатын мені жындандыратын шығар айсара қандай атаңның деп айқайлап жібердім Нағаш атамның деп ол да қайтпайды сазарып неге біреудің баласын нағашыңа жазасың жазбай ше әкесі берекесіз болса әкесі хабарсыз болса де деп түзеттім өзімше қандай болса да әкесі жоқ сондықтан өз қалауымша жаздым деп лезде баяғы долы қалпына түсіп алды айран көзі ежірейіп жалқын сарыға бояған шашы жалп жалп етіп бетін жауып кетті желеңнің омырауы алқам салқам еркектен аяғын тартар емес айсара мен сабырымды сынама сотқа берсем де осы баланың әкесі екенімді дәлелдеймін менің жыныма тимей жүнге кел маған тием десең баламен алам Тегін келмесе тегін маған жаздыр мына үймен жөндемей үйге қазіргі салынып жатқан кей орталықтағы үйлерден пәтер әперем сонда көш дедім істі сағыша, созбай басын ашып деп жаңа ғана көгеріп отырған әйел бірден өтірік айтасың деп сенбеді мұндай ақымақты кім көрген неге өтірік айтам тиссең алам жоқ сені не ғылам? осы свободам артық деп өзінше шалғай қалды балаң бар енді байың болады жақсы емес пе отбасылы болған маған отбасы керек емес балам бар болды сен пәтер әпересің бе деп саудаласты әперем егер бала шынымен менігі болса дедім қазір деп ішкі бөлмеге кетті де қолына туу туралы метіркені ұстап қайта келіп өзінше түсін жылтып маған күле қарап міне деп үшінда. о тоба сенейін бе сенбейін бе құжатта әкесі сәрсен жоланұлы дайыров есім сойы жанболат сәрсенұлы дайыров деп тұр анасы деп айсара жазылған туған жылы да екеуміз жүрген жыл туған айы шілде қолым дірілдеп көзім бұлдырап қайтара оқып шықтым айсара болса жағын таянып маған масаттана қарап отыр жаңа нағаш атамның аты деп едің ғой дедім басқа сөз таппай жәй сені жындандырайын дедім неге менің атымды алдың деп сұрадым енді әкесі сен болған соң деп күліп қояды саған қалай рұқсат етті менің құжатымсыз ақша берсең бәрін сатып алуға болады ғой деп қояды басымды сонша қатырмай бірден неге айтпайсың менің де жеті жылдан бері басым қатып жүр ғой сенің де басың қатсын дедім деп менен өшін алғандай масайрап тұр айсара мен бүгін барып анама қарындастарыма айтам сен маған тиесің бе жоқ па айттым ғой тимеймін Балана көмектессең болды деп кесімді сөзін жеткізді онда мен уәдемде тұрып пәтер алып берем баламның менімен туыстарыммен араласуына оның тәрбиесіне біздің араласуымызға кедергі болмайсың осыған келсесің бе деді мәселенің басын ашып алайын деп келсем, бірақ баланы тартып алмайсың деп өз қорқынышын білдірді жоға мен анадан баланы айыратын ондай қатыгез емеспін баланы қалаған уақытымда үйіме апарып жаныма ертіп жүрем басқа әкелер сияқты Ол балаға еркектің тәрбиесі керек дедім менің де енді жолдастарым құсап ұлымды спортқа балық аулауға тіпті моншаға алпарып жүретінімді елестетіп масайрап жарайды тек сен біздің жағдайымызды жаса деп шарт қойды жасаймын не болды, құдайдан тілеген жалғыз баланың жайын ойламай деп еркекше жауап бердім де айсара менің де саған бір шартым бар дедім қандай шарт деп шаңқ өткендегідей ләйліп арақ ішкеніңді қоясың менің ұлымның анасы ішкіш болғанын қаламаймын мен көп ішпеймін ғой деп мүләйімси қалды түк ішпейсің әйел араққа тез беріледі содан соң оны тоқтату қиын болады ішкен әйелді аналық құқықтан айыратынын білесің ғой сен мені неге қорқытасың деп қайтадан иежірейіп шыға келді айсара сен енді менің заңды әйелім болмасаң да жалғыз баламның анасысың өзіңді дұрыс ұста әрі мені сыйла әкіреңдей бермей екеуміздің қарым қатынасымыз балаға әсер етеді деп бастырмалатып жібердім үндемей қалды енді ана бөлмеге барып баламызға менің әкесі екенімді өзің айтасың мені әке деп атайтын болады сен де сәрсен деп соңқылдай бермей сәке деп сызылып тұрасың енді сендер менің отбасымсыңдар екеумізді тағдыр қосып отыр деп едім ой сарсен тоже қалай сәке деймін деп майысып қалды дейсің қойныма жаттың бала таптың енді сол баланы сүйіп рахаттанып отырсың деп әзілдесіп ұлымыз отырған бөлмеге бет алды. әкемнің тапсырмасын толықтай болмаса да жартылай орындап келем қанағат пен дәурен ұлым барын естіп қуанып енді той жаса ағайынға балаңды көрсет деді анам да біз бір ұл той жасайық алдымен немеремді өзіме көрсек те содан соң ағайынға той жаса деп ес шығып қуанды қанша қиналсам да жансұлуға жаңалығымды жеткіздім ұзақ жылдар айнымас қимас болған жарым анамнан кем қуанбады сонда да әйел емес бе, енді жас қатының мен балаңа кетесің бе деп сұрады жанары суланып е жоға. а ұлдың шешесіне қатын алайын деп едім тимеймін деп тулап шықты жаман шалың сенен басқа кімге керек деп көңілім бірлеп тастадым дәурен досым сәкебай ұлың бары жақсы ғой сонда да сенің жас елге қосылғаның дұрыс жанболат тоңмышым төлбасым болат. әлі жассың қайратың да дәулетің де жетеді тағы бір отбасын асырап тұқымыңды жаюға деп қоймады өзінің бәйбішеден бес баласы бар ұлды үйлендіріп қызды ұзатып ақар шақар өсіп өніп немере сүйіп отыр аттыға еріп жаяудың таңы айырылыпты дегендей бақытты жанға еріп ойдағымның бәрі бола қалады деп асып басып кетпейін дедім біздің елде мұсылманшылық әсте әсте кәпір болу бір пәсте деген бар сол айтқандай алдымен осы баламды сіңіріп алайын аллаға шүкір деп содан досыма ойланайын алдымен жанболатымды үйіріне қосып алайын деп қойдым көңілін жықпай анам немересін сүйіп құшағына алып жатып мейірі қанды қарындастарымның қуанышын айтып жеткізе алмаспын ағайынға ұлан асыр той да жасалды әйтеуір сыртымнан айтылатын құйрық жалсыз тұқымсыз сәрсен дегеннен құтылдым ұлымды жұма күні мектептен алам да сенбі жексенбіде қайда барсам да ертіп жүрем ол да әке деп соңымнан қалмайтын болды жарты жылдай ұлымды қызықтап болдау дегенде дәурен баяғы жырын тағы бастады бір күні үйіне шақырып балдызымен таныстырды есімі жадыра екен атына сай жадырап тұрған қоянның көжегінде әппақ сүйкімді дәурен досым есі көрген деме бір баласы бар деме өмір көргенде сенің жағдайыңды ұлыңды сұлуды бәрін біледі бір шаңырақты ұстауға ақылы жетеді ортада бірдеңе болып жатса сұлуға береді құдай берсе топырлатады деп кепілдік беріп қоймады көңіліме жағып тұрған соң көп ұзатпай сөз салдым ол да қарсы болмады апама келіп айтып едім айттым ғой жомарт құдай берейін десе ерте жоқ енді аллам кіші келіннің етегінен жарылғасын деп бата берді жас болса кетіп барады түбіде ақ шаштар қылтия бастады уақытты оздырмайын деп анам бастап барып құда түсіп жадыраны үйге кіргізіп алды. шариғат жолмен неке қиылды жансұлу жүр абысынға ұқсап жадыра томпаңдап ертелі кеш бір тынбайды анамның шынайы бақытты болғанын көргенім осы сәкебай мені енді меккеге үлкен қажылыққа апаршы деп өтініш жасады әкеме берген уәдемді орындап едім сонда да анадан нені аяйын арқалап апар десе де барам ғой ал барайық деп құжат жөндетіп жатқанда жадыра жақсы жаңалығын жеткізді сәке таңертең дәрігеріме барып едім құрсағыңыздағы егіз болады деді деп қуантты не дейді деп келіншегімді көтеріп алып сүйіп бердім апама жолдан келген соң айтайық сіз қуанып жүрсін деп алдымен жеткізгенім ғой деп қояды майысып апам айтқандай алла жомарт қой күзге қарай жадыра бір ұл бір қыз босанды анамның бақытын сипаттап да білесіздер сол қуаныш сіздерге де жұғысты болсын бір жетіден соң қос жар біреуін жансұлу біреуін жадыра көтеріп перзентханадан шықты сол күннен ұлымыз жансұлуға қызымыз өзімізге тиісті болды жанболат келсе әжесінің бауырына кіріп кетеді кең болсаң кем болмайсың деген сөз бар ғой екі әйелім дархан мінездерінен әпкелі сіңлі ағайынды қыздардай болып күллі әулет бір шаңырақ астында өсіп өніп жатырмыз әкеме о дүниеде берген барлық уәдемді орындап мен нағыз бақытты еркек болдым қазір ойлаймын мен осы о дүниеге барып келмей ақ о бастан өмірімді реттеуіме болар еді ау деп тентектігімнен бе аңғалдығымнан ба төрт құбылам тең жас кезімде ертеңгі күнімді ойламай жүре беріппін құдірет шарапаты мол жаратушымыз ол дүниеге бір апарып алып келіп қана бұл дүниедегі адамдық еркекті парызымның бар екеніне көзімді жеткізіп мойындатыпты тау. апам айтпақшы алланың пендесіне деген сүйіспеншілігі шексіз ғой шіркін ер адам ұсақталмаса одан қалар ұрпақ та қуатты болатынына осыдан кейін көзім анық жетті әңгіменің соңы қазақша контентті қолдап анама тіркелуді ұмытпаңыздар қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар және де менің каналыма кірген кезде осы жерде плейсти деген бөлім бар осы плейсти бөлімінде өздеріңізге қызықты жаңағы ақпараттарды ала аласыздар мысалы қазақша әңгімелер жинағы бар аудиокітаптар бар нақыл сөздер бар қызықты мәліметтер үйлеріңізге қажетті пайдалы кеңестер бар қазақша рецепттер қолөнер бар осы жерге кіріп өзіңізге қызықты ақпараттарды ала аласыздар мысалы қазақша әңгімелер аудиокітаптарды тыңдағыңыз келсе осы жерге кіріп осылай өзіңізге ұнаған өзіңіздің жасыңызға сай әңгімелерді тыңдай аласыздар барлығы өмірден алынған болған оқиғалар сондықтан менің каналыма тіркеліп қазақша контентті қолдап отырыңыздар жүз мың оқырманға жетейік